тым айысқан болсаңыз, былай ұстасаңыз да болады. Былай ұстасаңыз да болады. Ұстасаңыз да болады. Былай ұстасаңыз да болады. Болмаса, былай да қоюға болады. Бірақ барлық мәселе салмақ мына немеге түсу керек. Салмақ мына шынтаққа. Былай жасауға болмайды. Бүкіл салмақ шынтаққа түседі. Мойын бос. Мойын бітпейді, мойын бос жатыр. Осылай. Соңен тынысыңызды санайсыз. 1, 2, 3 өзіңізге комфорт жағдайға жеткенше. Бұл күрделі түрі. Енді жеңілірек түрі. Кімнің мына денсаулығында анша проблема бар, жаңағы сияқты майы салмасаңыз, әсіресе жасы үлкен адамдар. Кімге жасауға болмайтынын да көрсетемін, айтамын кейін. Онда мынандай осылай отырасыз, бұл жеңілдеу түрі. Мына жастыққа отырып ап, ең бастысы мына жамбасыңыз немеден жоғары болуы. Басыңызға өткен қан жоғары қарай кету керек. Осылай отырсаңыз да болады. Қолыңыз бүйтіп қойсаңыз да болады. Осылай. Мойныңыз бос. 1 минут, 2 минут, 5 минутқа дейін жасауға болады. Ал үйтіп те жасай алмайтын болсаңыз, жастық болмаса, ең жеңіл түрі. Мынандай қабырғаға жақын отырасыз. Қабырғаға жақын отырып алғаннан кейін, ақырындап аяқты мына қабырғаға шығарасыз. Соңген осылай. Бұл енді кез келген адам жасай алады. Аяқты жоғары қарай санап отырасыз, мойныңызды бос, қолыңызды астына қойсаңыз да болады, былай етсеңіз де болады. Осылай аяқты қабырғаға шығарып қойып 1 минут, 2-4 минут. Бұның қандай пайдасы бар екенін ана жоғары слайдтардың бәрінде айтып кеттім. Мына неменеге, әсіресе щитовидканы қайтадан қалпына келтіруге, адамның жасаруына, энергиясының қайтадан бойындағы жасаруына өте